Аталмыш орталық 2016 жылдан бастап жұмыс істейді. Жобаның жалпы құны 45 миллион теңге. Мекемеде стационар жағдайында қарттар мен мүгедектерге арнаулы медициналық әлеуметтік қызметтер көрсетіледі. Стало очень хорошей доброй традицией. Қарттар айлығында сіздермен кездесу өте жақсы дәстүрге айналды. Біз бұл айда даналық айы деп атаймыз. 8 жыл қатарына мен сіздермен кездесіп тұрамын. Ал осы жылы міне республика күнінің ұлттық мерекесіне орай кездесіп отырмыз. Бүгінгі таңда пансионатта 50 адам тұрады, оның ішінде 38 адам тұру үшін қосымша ақы алады. Бірінші рет көріп тұрмын жоқ, мына екінші рет көп келіп, бізге мынандай жақсылық істеп, подарок нетіп жүрсіз. Соған көп рахмет. Орталықтағы жандарға барлық жағдай қарастырылған. Мекемеде 17 жатын бөлме, асхана, медициналық кабинет бар, кір жуатын орында жабдықталған. Қазіргі таңда мұнда 22 адам жұмыс істейді. Абзал Заматұлы, Ерімбегенова, Дархан Сағын, Жамбыл Балтаев, Көкші Ақпарат.